Олар бұл үрдісті өздерінің таңертең ерте тұруымен байланыстырады екен. Жоқ, жоқ, оны айтам. Енді ұйқы жоқ деп айтуға болады менде, өйткені мен ерте тұрамын. Оның сыры ұйықтамауда. Жоқ, оның сыры жұмысқа байланысты болады, өйткені бізде қазір өздеріңіз білетіндей дайындық жүріп жатыр, екінші бөлімін түсірілді, енді оқа байланысы шығар, және де спортқа. Сонда адам сұлу болу үшін? Әрине, енді жұмыс... Бірақ андасын деп топ тұрғаны дұрыс қалай. Уақыт бар ғой. Ал енді келесі сұрақ былай болсын шығар. Талпа, актриса болу ма әлде режиссер болу ма деген сияқты? Жоқ, мен режиссер емеспін, міндетін орындайды, продюсер. Тек қана актрисаның рөлін емес, алып шығуға тырысады үлкен деңгейде, сондықтан да продюсердің жақында болады. Дегенмен, қайсы жақын сізге? Актриса болды ма? Жауапсыз ғой енді бұл. Мен өзім бизнеске жақын болғаннан кейін продюсер жақын болды. Айттым ғой? Мені қолдап, бірге шешім қабылдаймыз, бірге осы фильм саласы болсын, бизнес саласы болсын. Енді бұл сала қиын сала деп айтсам, қателеспеспін, өйткені актрисаның ғұмыры әр уақытта айтам қысқа. Егер сіз қазір қызды ойнасаңыз, одан кейін келіншекті ойнайсыз, одан кейін қартайғысы келмейді ғой актрисалар. Және басты рөлді ойнайды актрисаның. Өйткені бүгін түссең, ертең түспеу мүмкінсің. Сондықтан да егер сен шешім қабылдаса, актриса болам деп, дәріс алу керек. Театрда мүмкін ойнарсың, кешкеден съемкада бол, үйде болмау мүмкінсінің. Әйел баласы енді ең басты мақсаты ана болу. Сондықтан да енді я актриса боласың, я олмаса жан жар боласың. Екі шешімнің бұрынғын қызы балалар бар енді. Болашақта сізде алып жүреге тұрсасты. Берсі. Әлеуметтік желіде, соның ішінде Инстаграм. Атын сауал. Мен актриса болуым келеді, қалай актриса болуға болады, я болмаса қашан тұрмысқа шығасын, тез шықшайш деген сияқты. Бірінші сұраққа байланысты ол. Сенттерге бару керек, оқу керек, талант болу керек қой ең біріншіден, егер өзің талантың болса, енді бұйырған уақытта болады ғой. Жақ, жалпы ойда бар ма деген мұй жоғарда? Әрине бар енді, ойда жоқ десек, қызық болады шығар көрерменде. Енді осырайда бізге хабарласқан көрермен бар сияқты. Құралайға сауалы бар сияқты. Қан бері сұрап отырып. Бұл спорт, ең басты спортпен айналысу керек. Менен емес, өзім ұнатқаннан кейін. Күніне 5 километр жүгіруге тұрсамын, күнде-күнде. Кезде мен маған күрделі, өйткені болашақты жорып айтсам, дұрыс болмас. Мүмкін болмай қалса, өзіме. Ұсыл түсет, соң қарайсыз, е? Микрофонды ала салсаңыз, өйткені сіздің дауысыңыз. Енді жалпы осы киноларға, фильмдерге шақыртылар жиі түсе ме өзіңізге? Ұсыныстар. Продюсер болғанын қалай болдым? Ұсыныс келмей қалды. Оған дейін көп ұсыныс болды сериалдарға да түсуге. Өзімді өзім сүріп жүрмін. Біз осы елімізде көбісі жаңағы мен құрбымда осы продюсер болған ең бірінші бар мақсатымыз өзімізді ашу. Мен киноға түспеймін дейсіз бе? Жоқ, енді жақсы режиссер болса, қаражатты фильм болса, маған төлетін емес, фильмге жұмсалатынық не дейді ғой, мінезді рөл болса ең басысы. Тек әдемі қызды ойнап қана қоймай. Құралайдың кішігірім ойын ойнайтын дәстүріміз бар, айтынекеуіміздің. Ойын шарты қиын емес. Менің таңдауым деп аталатын ойында, кімнен бастаймыз? Менен бастаймыз ба? Мен бастайым, бірінші сұрақтам. Раушан бастасын. Бұрылып, жоқ ба? Жоқ, қарамайын. Қарамайын. Хоқ, ба? Жоқ. Келесі, 8-ге? 12. Жұмысқа? Көлке тұрам. Көлке тұрам. Қазанға? Әдемілік сіз үшін сұлулық? Ақыл. Ақша тап. Банк деп айтқызды. Банк тонайды, банк тонайды. Проблемамен қалай күресесіз? Позитивті ойлар арқылы ма, әлде тәттілер жейсіз бе? Жоқ, позитивті ойлар арқылы, өзінің ішіндегі талқылап өзінің жейсіз. Сымбатыңызға қарап, мүлдем тәтті жемейтініз көріп. Көріп дейсіз ба, болады. 31 ақпанда барлық кинотеатрлардан «Брат или брак» екінші бөліміне келуге ұмытпаңыздар. Құрды келеміз. Бізде барамыз. Қатарымызға енді қосылған көрермендер болса, бүгінгі күнің сауалын тағы.